Ассаламу алейкум, эфирде жаңалықтар, студияда Бауыржан Бақытбекұлы. Ел мектептеріне домбыра үйрену сабақтарын енгізу қажет. Ұлттық аспап ұлықталған күні мемлекет басшысы осылай деді. Қасым-Жомарт Тоқаев тек ұлтқа тән құндылықтарды дәріптеу арқылы болмыс бітімді сақтап қалуға болады деді. Қазақ елі монументі маңында өткен айтулы шарада мыңға жуық қатысушы бір мезетте бірнеше күйді орындады. Арасында қарапайым тұрғындардан бастап сахна саңлақтары мен спорт майталмандары және мемлекеттік қызметкерлер бар. Әріптесім Дастан Сейілханұлы баяндасын. Бұл мереке елді осылай ұйыстырды. Домбыра күнінде көпшілік алдында өнер көрсетуге іргедегі елді мекендерден келгендер де бар. Жасы да, жасамысы да осында. Санаулы уақыттан кейін ұлттық аспапты ұлықтайтын айтулы шара басталады. Бірі қобалжып, енді бірі тағатсыздана тосып жатты. Домбыра күніне арналған мерекелік концертке мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев қатысты. Президент қос шекті аспапты арқалап келген мыңға жуық өнерпаздың өнерін тамашалады. Олар алты бірдей күй орындады. Шанақтан сарарқа күйі төгілгенде бұғау кісен бұзылды. Адайдың дүбірі естіліп елді арындатты. Көңіл толқыны көптің көңіл пернесін басты. Домбыраның қадыр-қасиетін өзіміз түгіл өзгелерде ұғынып жатыр. Қазақтың қара домбырасымен күмбірлеген күйі ЮНЕСКО-ның материалдық емес мәдени мұрасы тізіміне енген. Мұның өзі қазақ қадыр тұтқан аспаптың құндылығын әспеттейді. Күмбірлеген домбыраның үні батырларымызға рух, ақындарымызға шабыт берген. Домбыра әрбір қазақтың рухын көкке көтеретін құнды қазынамыз бола беруі тиіс. Бүгін міне барша халық болып, ұлттық аспаптан шыққан күйдің құдіреті мен қуатын сезіндік. Сарыарқа, Балбырауын, Адай, Әлқисса күйлері ұлттық рухымызды көтеретін таңғажайып туындылар. Домбыраның пернесінен шыққан күйде халқымыздың терең тарихы бар. Біз атадан балаға аманат болған асыл мұрамызды сақтап, қадыр тұтуымыз қажет. Қазақ пен домбыра егіз ұғым. Оларды бір-бірінен айыру әсте қиын. Бабадан жеткен бұл өнерді өскелең ұрпақтың бойына жаппай сіңіру керек. Мемлекет басшысы кейінгі буын домбырадан қол үзбесін деді. Сондықтан ел мектептерінде домбыра үйрету сабақтарын енгізу қажеттігін айтты. Өнер ұлт келбеті дейді дана халқымыз. Баршамызға ортақ құндылық. Домбыраны жан-жақты насихаттап, жас ұрпақтың санасына сіңіру өте маңызды. Домбыра аспабы қайталанбас асыл дүние. Сондықтан мектепте домбыра үйрену сабақтарын енгізу қажеті әрі дұрыс бастама. Себебі қазіргі жаппай жаһандану уақытында халқымызға тән бірегей құндылықтарды жаңғырта беруіміз қажет. Төл мәдениетімізге деген қамқорлық әрқашан мемлекеттің айрықша назарында болады. Өнерде шек болмайды. Оны түсінуге тілдің де керек жоқ. Қазір қазақта осы бір аспаппен әлемге танытып жүрген өнерпаздар бар. Қасым-Жомарт Тоқаев сол өнер тарландарына мемлекет тарапынан қолдау көрсетіле береді деді. Өйткені қазақты өзгелерден өзгешелейтін, көптен ерек қылатын осы саф өнері. Қазақтың дәстүрі, әні күйі, биі, осы қазақ тарихыменен бірге жасасып, біте қайнасып келе жатқан бір ұлы құбылыс. Оның ішінде домбыраның үні, қоңыр үні. Айтамыз ғой, өнерін тыңдап, халқын таны деп. Осы өткен жылдан бері қарайғы мынау биылғы екінші мәрте өтіп жатқан бір жалпақ жұртқа үлкен бір демеу, үлкен бір қуат, жігер әкелетін бір үлкен күш әкелетін. Сондықтан қазақ өзінің осы домбырасымен мақтанатындығы.
Ұлттық аспап ұлықталған күні спорт майталмандары да көпке қосылып өнер көрсетті. Арасынан мемлекеттік қызметкерлерді де байқадық. Кәсіби өнерпаздар көшті өздеріне ілестіріп отырды, бір күйді бір мезетте орындағанда қазақ аспаны күмбірлеп сала берді. Кеше ғана Қанат Ислам өзінің шешуші айқасына шығар кезде домбырашыны шақырып, домбыра тартқызып, рухтанып отырды, күш жинап отырды. Көрдіңіз ба? Домбыраның қасиеті, қазақ үшін қасиеті. Сондықтан да біз үшін домбыра күні өте керекті мейрам, басты мейрамдардың бірі деп айтуға болады. Айтулы шара өткен алаңға бірнеше ақшаңқан үйлер де тігілді. Көрме ұйымдастырылып, музейде көздің қарашығындай сақталған құнды жәдігерлер қойылды. Арасында сал серілер өз дәуірінде ұстаған көне домбыралардың көшірмелері де болды. Бұл мерекені көппен бірге атап өтуге отбасыларымен келгендер де бар. Олар көрерменнің емес, қатысушылардың қатарынан табылды. Ұлыңызды өнерге баулыған өзіңіз ғой? Өзім. 2 жастан аса балам шықты, содан өнерге баулыдым. Осы өлең айтты, міне домбыра мектебін бітіріп шықты, жаңарқамызда музыка мектебі бар, міне бұлтыр бітіріп шықты. Өзің қуанышында мұнында домбыра арқылы жеткізуге болады. Мен ата толғауы Адай, Балбраун Сарыққа деген келердің білемін. Олардың шығу тарихын білесің ба? Олардың шығу тарихын Адай ол соғыстан шыққан екен білемін. Айтулы күні өзге ұлт өкілдерінің де қош шекті күмбірлетіп отырғанын көрдік. Бұл ұлттық өнер тұтас ұлтты ұйыстырғанын аңғартса керек. Дастан Сейілханұлы, Ерлан Наурызбаев, президент телерадио кешенінің көмегімен Хабар 24. Мерекеге орай Атырауда бұл күні Өкілі домбыра атты республикалық байқау өтіп жатыр. Сайысқа еліміздің түкпір-түкпірінен 30 шебер 60 домбырасын алып барды. Ал олардың еңбегіне кәсіби күйшілер баға берді. Нағыз қазақ, қазақ емес, нағыз қазақ домбыра. Домбыра қазақтың жаны, домбыра қазақтың өнері десек те болады. Бүгін міне күй отаны Атырауда 30 шебер бақ сынасып жатыр. Ендеше бізде бір байқап көрелік. Мынау енді өзімнің жасаған домбырам ғой енді мынау. Үмітін үкіліп, үкілі домбыра байқауына Алматыдан жеткен Азат Өзенбаев 30 жылдан бері осы сүйікті ісімен айналысып келеді. Күні бүгінге дейін қанша домбыра жасағанын санап көрмепті. Айына кем дегенде 4-5 әуені де әуезі де келіскен сапалы домбыра жасайды. Және жоғары сұранысқа ие. Мен домбыралым тапсырыс жаңа ұлттық консерваториялар Астанада шабыт. Музыка академиясы, өнер университеті алады. Кезінде Қарша Ахмедияр бағамыз өмірдің соңында мен домбырам ұстаған. Ұрпақтан ұрпаққа жалғасқан сан ғасырлық тарихы бар ғажап өнерді қазақ жоғары бағалайтыны хақ. Сондықтан да бүкіл елімізге танымал өнер қайраткерлері бүгін Атырауға арнайы ат басын бұрып отыр. Ұлттың өзінің ынжырғасы түспей, еңсесі көтеріліп, жігеріне жігер қосылатын сәті. Шеберлер болмаса, күйшілер болмайды ғой. Сондықтан мына 30 домбыраны тыңдадық, тағы да жалғасы болады, бірінен бірі өтеді. Сондықтан бұл енді атыраулықтарға, атырау аймағына осы шеберлерде бәрімізде бас иіп рахмет айтамыз. Бүгінгі байқауға қатысқан домбыра жасаушы шеберлерде қазылар тарапынан әділ бағасын алды. Үкілі домбыра байқауының Атырауда өтуінің де өзіндік мәні бар. Өйткені күй атасы Құрманғазы, Дәулеткерей, Дина Нұрпейісова, Әзидолла Есқалиев, Қаршыға Ахмедияров және тағы да басқа дүлдүл күйшілеріміздің осы өңірден шығуы аймақтың нағыз күйдің отаны екендігіне толық дәлел бола алады. Бекен Әлирахым, Амантай Мәтенов, Жандос Рахметуллин, Атырау, Хабар 24. Қарағанды облысындағы Өспен ауылының жастары туған өлкесіне тарту жасады. Қаражат жинап, өз күштерімен халық тынығатын саябақ пен көпір салып берген. Бұл рухани жаңғырудың жарқын көрінісі дейді ауыл ақсақалдары.
Мыңға тарта тұрғыны бар Өспен ауылын терең жыра бөліп жатыр. Көнегөз қариялар бұл жерде бір кездері өзен болған деседі, кейін тартылып қалған. Алайда көктем уақытында орны қызыл суға толып, халықтың қатынасы қиындайды екен. Осын ескерген ауыл жастары өз күштерімен көпір салып берді. Осы екі ауылдың ортасында көктем айында су тасқыны болады. Сол кезде балалар мектепке кешігіп қалу жағдайы бар. Және де суға аяқтары сыз тартуы мүмкін. Сол себептен біз соны ескере отыра осында көпір салуды шештік. Өспен ауылында бұл күні сондай-ақ жастар саябағы ашылды. Аумағы 120 шаршы метр болатын баққа қайын қарағай отырғызылып, су бұрқақ салынған. Маңайы жарықтандырылып, тұрғындар тынығатын орындықтар орнатылыпты. Бұл жұмыстарға кеткен 4 миллион теңгені де ауылдан жырақта жүрген азаматтар жинап берген. 20 жылдық той, бұл дәстүрге айналып кеткен той. Өспен ауылында жылда мектеп бітірген түлектер 20 жылдығында жиналып ауылға айтыр бір екі шара атқарып атады. Біреулері кеп мектепке компьютер алып берсе, басқалар кеп ағаш отырғызып, басқалары стадионды жөндеп, тағы да сатта сонда шаралар атқарып атыр. Осыдан 20 жыл бұрын ауыл мектебінен түлеп ұшқан азаматтар туған жерге тарту эстафетасын өздерінен кейінгі жастарға жолдады. Осылайша алтын бесік ауылға деген көмек жалғаса бермек. Айта кету керек, бұл күні жастардың ұйымдастыруымен спорттың бірнеше түрінен сайыс өткізілді. Ардақ Асылханұлы, Әсет Асайынов, Хабар 24, Қарағанды облысынан. Елорда күніне орай Қостанай облысында да бірқатар нысан халық игілігіне берілді. Амангелді ауданында тұрғын үй, саябақ және футбол алаңы бой көтерді. Нысандарды тұрғызуға ауылдың іскер азаматтары бастамашы болған. 8 пәтерлі баспанаға жас мұғалімдер мен дәрігерлер қоныстанады. Себебі ауданда осы саладағы мамандар тапшы. Ал жастар саябағының құрылысына кәсіпкерлер 30 миллион теңге бөлген. Демалыс орнында спорттық сауықтыру, балаларға арналған ойын алаңдары қарастырылған. Ал заманауи футбол алаңында жеткіншектердің доп қуып, бос уақыттарын тиімді өткізуіне бар жағдай жасалған. Балалар спортқа жақын болсын деп, футболмен айналсын деп осы бір алаңды сыйға беріп жатырмын. Құтты болсын бәрі. Балалар әйдік спортшы болсын. Футболистер болсын біраз. Ақмола облысының Зеренді ауданында республикалық жастар білім лагерінің алғашқы маусымы өтіп жатыр. Оған еліміздің барлық аймақтары мен көрші Ресей, Моңғолия және Қытай елдерінен 200 жас қатысуда. Шараға ақпарат және қоғамдық даму министрі Дәурен Абаевтың өзі арнайы барып, жастармен кездесті, сауалдарына жауап берді. Өскелең ұрпақ осы маусымда қандай жобалар ұсынып отыр? Тілшіміз баяндасын. Мұнда келген 200 жас 5 күн бойы 36 командаға бөліп жобалар әзірледі. Олардың ішінде жасыл экономикадан бастап, экология және ауыл шаруашылығы тақырыптарына дейін бар. Әсіресе қызылордалық Мейірбек Ізбасардың Агрогрин парк атты жобасы шөлді жерлерде де көгалдандыруға бағытталған. 500 гектарға мысалы не егіледі? Ағаштар іздер, тез өсетін ағаштар. Тез өсетін ағаштар білесіз, бізде тек қана теректі ғана біледі Қазақстан. Бірақ дүниежүзінде ең жылдам өсетін ол павлония деген ағашы бар. Павлония ағашы ол жер таңдамайды. Бірақ жерді ол өзінің методы бар. Қалай дайындау керек, жерді тілту керек. Енді сол себепті Агрогрин парктің ең басты мақсаты ол деградированный почва дейді, яғни эрозияға ұшыраған топырақтарды қалпына келтіру. Сосын орман өспейтін жерде орман шығару, сосын жерді тілткеннен кейін сол жерде адамдарға жаңа егістік шығаруға, өзін тамағын өзін табуға мүмкіндік беру. Үнемі ізденісте жүретін жігерлі жастар министрге де сауалдарын жаудыртты. Себебі олар үшін қоғамның барлық саласы қызықты. Министр Дәурен Абаев та олардың сұрақтарына тұшымды жауап беріп, қазіргі жастардың өте дарынды екенін атап өтті. Бұл жерге келіп жастар, бүкіл Қазақстанның талантты жастары келіп, бұл жерде демалмайды. Бұл деген бұл жерге олар өзінің мүмкіншіліктерін, қабілеттілігін, кәсіби жағын жақсарту, мастер-класс арқылы, лекциялар арқылы еліміздің жастары қай салада болсын, қай жақтан келмесе де өздерін жақсы білесіздер, біз оны көбіміз бағаламаймыз, өте талантты. Өте талантты, көздері ашық. Осы жастарымызға біз осындай ішкене серпін беріп, көмек беріп берсек, менің ойым еліміздің де жастардың да болашағы зор деп ойлаймын. Кейбір жобалары өте жоғары деңгейде. Өте жоғары деңгейде. Соларға олар жобаны құрғаннан кейін, бірақ оларды нарыққа шығаруға қиналып отыр. Сол үшін олардың шығару жолдарын көрсету, қандай инструменттермен қолдану, соның барлығына біз міне аға менторлер, осында спикерлер оларға көмектесіп,
негізгі жолдарын көрсетіп, оларға кішкене болса да бір көмегімізді тисе деп ойлаймыз. Айта кетейік, лагерь жұмысы шілденің соңына дейін жалғасып, бас аяғы 600 жасты қамтиды. Ал қатысушылар әзірлеген жобалардың ішінен үздік 30-ы іріктеліп, оларды қолдауға 15 миллион теңге қаражат бөлінеді. Дамир Берікұлы, Анатолий Полянный, Ақмола облысынан, хабар 24. Әзірге айтарымыз осы, эфирде қайта жүздескенше.